Осы жерді көрсетіп тұр, ауыл осы жерде. Так, үй қаяқта? Үй, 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 үй. А, міне үйлер тұр ғой. Так, мына үй ма, қайда? Иттің алдында тұрады деді. Мына үй ма? Жоқ, мына үй емес екен. Локация осы жерде көрсетіп тұр. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Асика. Достар, короче, мен, короче, жаңа ауылға көштім. Мен ана ауылда тұрғым да келмей қалды даже. Енді қаяқта анау? Осы жерде көрсетіп тұр локация. Қайда екен ол үй? Осындай үйде бір адам тұру керек деген. Так, бар ма екен бұл жақта, айтпақшы, ол? Так, ол үй бар ма екен? Ей, кім? Ей, сен ана баспалдағы бар, осы жақта үй тұру, үй, үйді көрген жоқсың ба? Ол тіке жүре берсек, шығады. Тіке жүре берсек, шығады. Енді, достар, мендегі ақша бар енді, ма, жаңа ауылға көштім. А, сіз ба? Сіз ба сатам деген? Иә, мен қой. Сіз ба? Сізге, сіз ба осы нені істеген? Иә. Иә, ақшаңызды беріп, сразу алсаңыз, өзіңіз білесіз. Жарайды онда. Каспи номеріңізді айтыңыз. Қазір. 708 656 896 505. 505. Аха, жаздым. Қанша теңге бұл? 10 000 теңге. 10 000 теңге. Жарайды, 10 000 теңгені, опа, опа. Болды. Болды, кете беремін мен. Давай. Келді ма? Келді, келді. Так. Енді, достар, мен осы үйді сатып алдым. Міне, ішін көрсек. Ішіндегі заттарды ала алмайсыз ба? Жоқ, алмаймын, менде өзі көп зат бар. Көп зат бар ма? Онда жарайды, онда мені. Енді осындай кішкентай үй, енді 10 000 теңге тұратын кішкентай үй. Негізінде жай ғана үй. Бірінші этажына барып көрейікші, достар. Или, достар, бірінші этажмен істейміз, а, достар. Менің ойымша, достар, маған компьютер, анау мынау керек қой, сондықтан мен бірінші этажында істеуге дайынмын негізі. Бірінші этаж бар екен, достар. Бірінші этаж бар екен, достар. Мә, достар, осы жерге, достар, мен өзімнің немді істейтін боламын, достар. Мына заттарды алып тастайық. Мына есіктерді де алып тастайық. Мына шетін кішкене өйстіп алып тастайық та. Шеттен. Өйткені, достар, бізге қазір үлкен зат керек, өйткені біз деген осы ауылда бір ютуб түсіремін ғой, сондықтан маған компьютер, анау мынау керек, оны базардан сатып аламын. Базарға өте жақын ауыл бұл. Так, мыналар керек емес бізге. Әзірше енді мына жаққа қоя салайық. Бағана не еді анау? Енді осыны алып, өйстіп осы жерге қояйық. Және мына бүйтіп жауып қоямыз. Достар, енді бұл ауыл ерекшелігі көп. Енді өздеріңіз білесіздер. Оларда тұрғандар біледі. Енді осы жаққа компьютер, анау мынау қоятын боламын. Достар, жаңа ауылға көшкенде енді осындай болып шықты. Ей, жительдер. Ей, танысайық та. Иә, танысқанда танысамыз. Че там, сенің атың кім, айтпақшы? Менің атым ба? Сержант. Мен Серікбол, то есть. Бәрі маған прикол ұстай береді. Атым сөйтіп тұрса, не істейді? Е, жылама, сен не жылап отырсың? Е, просто мені барлығы мазақтай береді, Серікбол, Серікбол деп. Е, мазақтасып бәрібір емес па? Қайдағы бәрібір, бәрі мазақтап, менімен дос болмайды. Мен оған досым да жоқ қой. Е, давай кеттік, дос болайық. Сен, жарайды онда. Сен жылап отырсың ғой енді. Саған ақша салып жіберейін, так. Айтпақшы, жительдерден сұрайыншы. Е, жительдер, сендер ана мазақтайсыңдар ма? Я, конечно, таты Серікбол. Хо-хо-хо. Е, аузыңды жапшы сен. Сен не оны не істеп тұрсың? Не істеп тұрсың, е? Жынды маманы мазақтаған. Каспиің номерін бер. Не саған не жатсың? Айтсайшы. 888 950 60 70. Мхм. Міне, келді ма? Не ема, 800 мың теңге, ема, ақша қаяқта табасың? Е, маған да тауып берші, маған да. Е, аузын жап, сен бағана мазақтаған адам емессің ба? Так, осы жерге, достар, мен өзімнің немді істейтін боламын, достар. Мына жақты сындырсам, ана жақта не ғой, дала ғой, иә. Или, достар, мынаны үлкейтейікші, давай мына үйді үлкейтейік. Өйстіп үлкейтейік, мына шетін үлкейтіп, осы жерге бір өзімнің затымды істеп қоямын, компьютер, анау мынау, сіздерге видео түсіретін жер. Сондай, короче. Мынаны өйстіп осы шеттен мына шетке дейін істейік, достар, давай. Мына бүйтіп, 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 бүйтіп. Өйстіп, өйстіп, өйстіп істей берейік, достар, короче. Енді осыны тезірек, тезірек істеп тастау керек. Е, сен не сразу үйіңді ремонттап жатсың? Үйімді ремонттап жатқан жоқпын, маған ютуб түсіремін ғой, соған компьютер, анау мынау керек қой. Бәсе, неге сразу келе салмайсың ғой? Бай емеспіз біз. Қарапайым адаммын ғой мен. Ютубты түсіремін жай ғана. Е, сен мықты ютубер сияқтысың ғой. Мықты ютубер емес. Әшейін ютубермін ғой. Ютубер емеспін даже, ютуб түсіріп жүрген қарапайым адаммын ғой. Мә, сен, ё-моё, ютуб түсіресің бе деп. Біз аламыз да просто ютуб түсіргенге. Еще ютуб түсірген кезде барлығы мазақтайды, кейін ютуб түсіресің ба деп. Сөйтіп. Е, Каспий 1 теңге ұстап жүрші. Я, қазір табамыз, айт жауап. 888 930 70 60. Салдым. Өйстіп кіріп алып. Айтпақшы, голем бар екен, е, голем ұрып жүреді ғой менде. Мына ішіне кіріп кетейік, достар. Кіре алмай жатырмын. Кіре алмай жатырмын. Так, достар, короче, мен осындай қылып үлкейтіп жатырмын. Е, шықсайшы. Е, мати, тағы да салып жүрші. Е, тоймай жатсың ба, өзің салғыш, мен саған не баймын ба соншалықты? Бағана сен 800 теңге салып жүр, 800 мың теңге салып жүрдің ғой, аз ғой. Е, ақша тоймайтын қандай бәлесің, үйіме де кіріп аласың, рұқсатсыз, кет, бар, жоғал үйден. Кетеміз деді. Бізді кедей деп ойладың ба? Кедей емеспін. Иә, саған кедей емес. Онда ақша неге сұрап тұрсың? Енді, достар, осындай дәу қылып тастадым енді. Енді, достар, енді сіздермен болған мен, Асико. Давайте, короче, осындай видео қысқа болған, кешіріңіздер. Короче, сол осындай екі этаж. Жақын ертең ба бір күні осы шетке мінеміз да. Міне, мынау менің бөлмем, как обычно. Жақында мен ноутбук, анау мынау сатып алып, не істейтін боламын енді? Мен не істейтінімді білмеймін, достар, кішкене. Айтпақшы, жұмыс табу керек еді маған, әйтпесе ақша таппай жүрсің. Ана жалғыз 800 мың теңге, анаған тағы да 800 мың теңге, бай болып едім тек, солардың бәрін беріп жібердік қой тек. Аяп кеттім просто, просто так аяп кеттім, просто себепсізден, себепсіз де. Е, житель, жительдер, е, житель! Е, мен саған кіргенде қанша рет айтамын? Ойбай, шешініп жатыр екенсің ғой, давай қазір. Сыраны шешініп жатыр екенсің, мен қарамай ақ қояйын, мен ондай адам емеспін. Е, житель, бір осы жақта жұмыс бар ма екен? Е, жұмыс бар болғанда бар ғой, бірақ сен жұмысқа тұра алатын адамға ұқсамайсың ғой, ана киімдеріңді бұзасың ғой тағы. Кетсе бар, е, жұмысыңды істей бер өзің. Ай, көрейінші. 6900 сондай үй менікі сияқты. Нандарым жоқ кетейік. Әйтпесе мен қарным. Ей, менің үйімді ұрып жатқан емес. Мен жай ғана үйіңді қарап жатырмын, ей. Менікі сияқты екен. Сенікі де кішкентай ғой. Сенікінен жақсы, то есть. Ё-моё, сендердің алдарыңда көл бар ма? Иә, сен сол болатын көр ғой. Ё-моё. Ух, достар, әрең шықтым ғой мынадан. Астында балықтар жүр, ё-моё. Хлебтерін алып кеттім. Не дейді? Ештеңе деген жоқ. Ішінде документ бар еді. Ё-моё, документ. Ей, иттер, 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 шығыңдар, шығыңдар, шығыңдар. Шық. Ей, күшік, шық. Батыба. Уф, дай шықтым ба, молодец. Ей, сен, ит, сен асырап алайыншы, тоқташы. Сендерді асырап алайыншы, ё-моё, мен деген. Асырағым келеді, ит асырап алғым келеді. Жителдерді ұрып жүретінше құтырса. Сен бізге не деп отырсың? Мен голем шақырам. Големді мен бір секундта өлтіре саламын. Кел, Джеймс, кел, жейсің ба? Же, кел, же. Же, же, же. Же ғой, же, же. Тақап тастадым ба мен сені? Же, аузыңа салайын ба? Ена житель қалай жейтін аны? Чақ, чақ, чақ десейші. Ема, неге қарап тұрсың? Киіміңді ауыстырып алдың ба, не? Сразу. Ей, ей, кел, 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 кел. Мен жеймін онда, мен жеймін. Мен жеймін деп байда қандай қылсаң да. Енді сүйек алайыншы, сүйек, сүйек. Сүйек қайда? Сүйек, сүйек, сүйек. Сүйекпен көнетін шығар мүмкін. Сүйекпен ше, сүйек. Сүйек қайда айтпақшы? Айтпақшы, достар, бір нүкте он сегіз нүкте нөл бесте осындай блоктар шыққан. Прикинь, мынаны қойып көрейікші. Қандай блок бұл өзі? Мен бұндай бірінші рет көріп тұрмын ба? Шынымен айтамын, мен бұны бірінші рет көріп тұрмын. Сүйектің орысшасы қандай еді, ё-моё? Так, қандай еді аты? Есіме түспей тұрғанын қарашы. Сүйек деп жазайын. Мына жақтан қарайықшы, мына жақтан қарайықшы, мына жақтан, мына жақтан, мына жақтан. Қарайықшы, қарайық, қарайық, қарайық. Ай-ай. Қарайық, короче. Мынаны қарасаңдар, мына жақта мықты блоктар бар екен, иә, достар. Рушка, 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 рушка. Так, так. Мынандай шыққан ба не? Деревенский зомби дейді. Мен. Епа, жоқ қой мына жақта сүйек. Сүйек деп жазсаң шықпайды, иә? Палка дейді. Палка, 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 палка. Сүйек қайда, сүйек? Сүйек қайда, ё-моё? Сүйек жоқ па, не? Мә, сүйек те жоқ қой. Түсіп, короче, сүйек. С, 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 с. Палка дейді, ё-моё. Тамақтар да жоқ па екен мына жақта? Тамақтар. Ана мынау да. Так. Жоқ па екен мына жақта? Осы жерде ит асырайтындар бар еді. Ит асырайтындардан сұрайын. Сұрайын ба, или сұрасам көз ие болатын сияқты ше. Так, сүйек қайда? Сразу кере салсам, кере салып. Тағы ема. Май, түсірейін. Қазір сүйек тауып алайын, сол кезде кездесеміз. Достар, мынаның аты Коз деген ғой. Ал итті ізде, ал итті ізде. Қасындағы күшікті де іздеу керек. Тағы да суға батып жүрген жоқ па? Міне, бүгін менде креатив бар, сондықтан ұшып ақ көре саламын. Ол қашып кеткен ғой, мен табамын дейді. Әне орманда жүр ғой. Мә, бұл байғұс тамақ жемейді ғой. Мә, ема. Так, барайын оларға. Қаяқтан олар? Бағанағыны осы жерде жүреді. Айтпақшы, мынауда тау бар екен, достар. Мықты, мықты мынау. А, міне жүр ғой. Кел, кел, кел. Сүйек берем, сүйек. Сүйек. Кел, сүйек жейсің ба? Сүйек. Кел, сүйек жейміз. Сүйек. Міне, міне, міне. Міне, міне. Қайдасың, қаяққа барасың? Жүр, жүр. Жүр, кеттік менің артымнан. Жүр. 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 Кеттік. Жүр. Кел, саған да беремін. Кел, сен де менің итім бол. Қаяқта? Так. Міне, міне, міне. Кеттік, жүріңдер. Жүріңдер менің артымнан. Жүр, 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 жүр. Куча, куча, куча. Кел, кел. Жүріңдер. Жүр, жүр, жүр. Жүр, жүр. Балаңды алып жүр, ана балаңды. Жүр. Келе жатыр ғой аналар. Кеттік, жүріңдер. Үйге барайық, кеттік. Айтпақшы, бұл палка лақтырсаң алып келе ме екен? Палка бар еді мына жақта. Хупа, бар, алып келіңдер. Алып келіңдер ананы. Фаст. Алып кел. Ойнауың тез түседі екен. Болсай, түссей сен. Түс. Жүріңдер. Кеттік. Мына отты өшіріп тастаңдар. Так. Бәрі кеттік. Өртеніп жүрсе тағы. Мен жительдерді, айтпақшы, големді өлтірейінші бірінші. Големді ше, мен өзімнің білетін оружиямыз. Жүр, кеттік. Жүр, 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 жүр. Жительдерге тиісіп, тиісіп ақшаларын алайық. Мә, достар, екі итім бар енді, ё-моё. Қаяқта жительдер? Ой, қаяқтасың? О, мына жақта жүргенсіңдер ғой. Анау қаяқта? Ой, құдайым ау, екеуің екі жақта жүрсіңдер. Мына жаққа қарай. Аха, ау, мына жақта екен ғой. Мен ана жақта деп. Мына жерге орналасқан да, мына тауға орналасқан. Не мәні? Мыналарын телепортировать ете алмаймын екен. Келіңдер ау. Ойбай, анау уже келіп қойды ма? Анау қаяқта? Анау қаяқта? Қайда анау? Кел ау. Қайдасың? Келсейші. Жарайды, онда мен кеттік. Екеуміз кеттік, жүр. Телепортировать еттік. Онда сүйек беремін, сүйек. Мына көріп тұрмын екен ғой. Шыға алмай. Міне, өзім үйім емес па, е? Менің үйім ба анау? Жеті ұзын. А, менің үйім екен ғой. Детальдар, шығыңдар. Фаст, фаст. Ух ты, мә, ұр. Айтпақшы, голем келіп қалмасын тағы да қазір. Мә, керек болса. Голем келіп қала берсе, өзім айырамын ішті. Ей, телепортировать етпе. Голем қайда, голем? Голем қайда, ема? Големді көрмеппін мен. Големді көрмедім мен мына жақтан ше. Бағанағыны голем, ема, анау жерге орналасқан үй ба? Осы үй сатып алам екен айтпақшы. Ема, ана жердің астында ұйықтаймын ба не? Да, үйін алып кетейікші, кеттік. Кеттік, үйіндегі заттар не мынау? Ішіне нанды қоя салайық, анау тағы да жала жап жүрсе, сүйектерді қоя салайық. Так, жүріңдер. Екеуіңді үйге апарып отырғызып қойсам, так. Ей, житель, ақша бер айтып. Жарайды, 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 ертең беремін. Қазір ма? Ертең. Ей, сен бағана ғана маған прикол ұстап жатыр едің ғой. Мә, керек болса. Жабылыңдар, давай. Бір голем тауып алайын, бітсін шығарып. Қайда голем? Големдер, достар, менің 1000 итімді өлтіріп тастаған. 1000 ит те даже миллиард, достар. Миллиард итімді өлтіріп тастаған голем. Так, големге шабуыл жасайтын бұлар маған көмектеседі, достар. Жүр. А, ана жүр ғой голем. Сендер сидеть етейінші мыналарды, сидеть. Сидеть. Сен де отыр. Сен де отыр, әу. Отырсайшы. Отыр. Так. Кел, отыр, отыр, отыр. Опа, молодец. Мен големді өлтіріп келем барып өзім. Е, голем. Сен құтырып отыр едің ғой, е. Мә, саған керек болса. Жібермеймін, сен қақа қашып барсың не? О, міне, өлтіріп тастадық. Ема, големді өлтіріп тастады енді. Ема, иттер шабуыл жасайды. Иттерім, жүріңдер, үйге апарамын сендерді. Так. Так, мыналарды ой. Мына големді өлтірді. Енді дей берсе. Достар, короче, видео ұзақ болып кетті. Сіздермен болған мен, Атика. Давайте, короче.